Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз акыл сөз байлыктан баа деп аталган биздин радио берүүбүздөн. Böyle yıldızlar söyletin lanız Brilliant Mijitova'nın yazlık basta degen yatlağın. Yazlık basta aprel şölge kırgende, kostun ızın yazlık yamgırı yuğanda, yılı yaqqa kosla sarnap gelgende, allerde yaslar kızlar tuğanda. Üy aldında bürlengen teregim, birden sındı tamırından üzülüp, Anlay edi, her kim onun keregin, ne amal bar, karap kaldık süzülüp. Atam, nege baktı bizde korladı, nege artık boldı sağa kara yer, nege atam anasına karadı, sol yasından kogırşın deyiz sabiler. Nege deydi aşı oylar kemirip, yas basımdı kalay olar şaynaydı, adanasım er kisige telmirip, kara közü kalay onun kaynaydı. Yazlık bastı aprel şölge kelgen dey, senin atam kelgeninde süye мен 10 yıl өтті келмейекті білгенде күз күнінде қасларымды түйемен ақсын yıllar екі көзім қалғанша атам менім жүрегімде тұрарсың тек жүректің солқылдауы тымғанша қайсы ярға өз басыңды ұрарсың Bayağı yoldaşlar, söyle tınlağınız bizim belgili şairimiz болған Әскербек Ереевтің ел термен деген yatlağın. El eslenip, el kuturdu, akırdı, orguşladı, bergişledi, takırdı, aşulanıp, kaptırıldı terekke, yılkıp alıp, bulaktırdı endekke. Dirildetti şayqa battın kevdesin, kaptırılıp, aştı yüdün tebesin, kuatlıman, men dep aşı kışkırdı. Istanıma kırdı, üzüp ışkırdı. Mınday küştü, kaytıp kolga almağa, kaytıp oğa ksen bolar salmağa, Yılısıp oy sırlastı yamağat. Kengesli oy, dürüş şığar aqiqat. Balta pışkı, kum kerpiş bar, bar taqta, ıs kaynadı. Ertenlikte, yaydaqta, nepsi toymay. Ese bersin yel daul, ey marge, dep arekette sau aul. Yel aldıda, kalaqların ke yayıp, termen tudu yaydaq yerde konkayıp, tegerşikke yel yelgip yabıstı. Sav kün onu aylandırıp alıstı. Kozaldılar sonda termen tasların, tarttırdılar ın avıldın yasların, abaylar da ötpek salıp tabağa, yegistiler bağlarga, kartlarga. Bağırsak, bidaydın ını appağı eken, olpa da özü yümsağı eken, ileydi ında abayım, eteri onun bağırsağı eken, kazanda kursak kursağı eken, Yalını ottın şaypa eken, kaynaulu mayda şırıldap, kayıktay kalkan bağırsağı eken, sıpra üstü yalpa eken, tostaqay tolı kaymak eken, kaymakka malıp aşarım, kızarıp pisken bağırsağı eken. Şıp, şıp, şıp ilerim, şıp, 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 yalqızlarım, sızıp adaymalaklarım, menim olaqta oqlarım, şıp, şıp. Şöpilerim şöp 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 yalqızlarım sızılıp aday malaqlarım menim bolaqta oqlarım Mında koyu elinlerde qıdırmağa bolaq sözge Mında koyu elinlerde qıdırmağa bolaq sözge Ay menim şöpilerim Ay menim yalqızlarım Ay menim şöpilerim Ay menim Sözge sevim yem bireyim Ay benim
Бәлі бізім күшке радиотың лашыларымыз. Сөйлесіздім, Юсуф Сазаруковтың «Біреу оны еспесін» деген ертеңісін тыңлама шақырамыз. Соныман күшке сәбилер, радио приемниклеріңіздің янына юық ем ерулі болып отырыңыз. Біз ертеңімізді баслаймыз. Бұрын-бұрын заманда, яйдақ шөлдің қырында, даңғылдың ортасында, су түрменнің қасында шал чегертке деген ауыл болыпты. Сол ауылдың адемлерінің қызғаншықлары, обырлықлары бірінен бір озып, соңында ауылдейлікке айланатаған еді. Ене сол ауылда өмірінде болмаған әжейіплік туылды. Ол әжейіплік тек шал чегерткеге туылды, басқа ауылларға да еткен екен. Ауылдан ауылға, атадан балаға, әйеден енге көшіп, біздің күндерге маға да еткен. Айтаяғым, бір айдың бір күнінде шал чегерткіге бір әлеушін келеді екен. Аш, ялаңаш, арған талған адем, ауылда тоярман деген болса да, еш біреуден бір түйір зат таппай, шоқырақтан еуініп, аш қарына су ішіп отырыпты. Суяғадағы теректің салқымында тыншайып кетейім деп тұрғанда, оның янына ауыл байларының ең байы Серкебайдың қызы келе қойды. Ақай, яқай! Оны? Күнің яқшы болсын, ақай. Яқшылық көр. Қаяқлардан келесін, ақай. Яқанемнен? Ва, неге шамға аласын? Шам алмайман, сорауыңа яуап беремін. Ашуынды яуап бол, атағаным. Яханының адем қайыққан деп, өмірімде де естіген жоқпын. Аше не етейім, сен естіпеген затлар дүниеде бек көп. Тоба-тоба, яханымнан қайыққан сондай еңіл болса, қалғанлар дүниеге қайтпайдылар. Еңіл деп кім айтады? Онда ақша керек, бек көп ақша. Ақша ма? Аше янмау, ақша әлі үстіңде киіміңді бермеге керексің. Омаса сені тегін жіберейін деп тұр. Мен де өмір-өмірі әлі үшін болып үрген жоқпын. Тереклі шоңқыр ауылда бек бай адем болып яшайтаған едім. Ла, бұрайны медзаттар айтасын, аққады үшіні созатлар. Әлбетте үшін сені алдамаға мен не қайыр көрейім. Келімді кім біледі, инанмасаң инанма, мен кетейім, ал, яқшы ұлпан қал. Яқшы олға бәл, мен де барып анамға бұқаварды айтайым. Сол сөздерімен Серкебайдың қызы үйіне үйіріп барып, әлеушінен есіткен анасына екпей-төкпей айтады. Анасы басында инанмай, күлейді. Соңында екі көңіл болып, әлеушінді тауып, әкеліңіз, дейді. Бір-екі тақиқадан әлеушін байбішедің үйінде болады. Хош келдің, кел, шық төргі, қызым, қала ас әкеліш, қонаққа. Сау олыңыз, Алла разы болсын сізге. Ля, Аллада сол сәтлей маға разығы болған ниеткемен дау. Яне қонақты сыйлайтаған әдетіміз құрғаным. Қала мынау балдан ұртлаш. Үх, ене сүйтіп, мұна еттенді біраз қабаш. Бек сау олыңыз, байлығыңыз өсе берсін. Үйдің иесі кімді? Үйдің иесі белгілі адам. Уай-уай ыржақ тамғадың, заңыраған қыржақ өзегінің, яулары қорқыстатаған оржақ тұқымының айтулы ұлы Серкебай. Аше қарындас, Серкебайдың саулығы берік болсын. Сыпраңыз сосы ару қыздың тойына шықсын. Аузыңа май түссін. Игі адемнен игі сөз естесің. Сенің игілігің үшін болартағы Алладың сүйір құлы болғаның. Алладың сүйір құлы екенімді білген екесің. Аше, соны естіп туылма, сені үйге шақырғаным. Бір сұрайым бар. Сұра қарындас, бірде тартынма. Яханемнен қайтқаның үшінім. Ол үшін, үшін. Ах, былтыр асанымыз өлген еді. Асан дегенің кім еді? Тұңғыш ясымыз еді. Ах, қара боран, таза бойлы, сынлы, қайдай ару яс еді. Тек біраз опан еді. Асан дейсіме, асан, асан Серкебайұлы, тоқта ойлайым. Асан, еге көргемен, айғайды көргемен. Қайырде? Әнемнің аузың түбінде. Ах, сені құдайым Аллам, ақша дейсіме, көп керек бекен сол насып сізге. Қайырде құлық ақша, көп берсең тез берейлер. Міне мен шығаяқ үшін болған ақшады етпей, үстімдегі киімлерді де шешіп, сосы құрқылдақларға оранып шықтым. Яқанемнен кеткін келсе, етпей кезатың барым.
Menim nasipsizim muğayıp tur deysin mi? Oğa akşada kaytı git kereyim eken aşı. Kel atana konaq. Menim karıbime aketta akşa. Men asanımdan nege kızganayım? Keregi takım bereyim ta. Allah razı bolğur. Tileymen aketta. Meni yakalimge tağday bereyik bolasma. Koy onda bar almas bol men. La Allah'ın yoğum. Men sana yakalimge bar dememen te. Ауызың түбіне барып, асаныма ақшады бер де қайт. Ең яуымды бермесем мен онда. Қарыбымның күні не болаяқты? Оны білмеймін. Кел өлгілерің яның үшін, кел құлың құрманың болайым, сауапты. Тілім қышып қайдан қайтқанды бұл қызға неге айттым дау? Сенің құтылып болаяқ туман. Лебіз екесің, біліп қой, барсам сен үшін бармайман, Серкебайдың ата қатері үшін барамын. Ай Алла разы болсын саға. Ай сау бол, бараяңды біліп тұр едім. Таңға демекеліңің шырайыңнан да көрініп тұр. Міне саға бір тұлық алтын, міне киімлер, кейін тартын ма? Ля, ару киімлер өзіңіз бір яру ерасады екен. Қала мынау белбауытты тағып қараш, атасының қамасында тағаш, беліңе тақ тартын ма? Асаныңның алдына асынып тағынып бараш, асаның бері яққа шықса, белкі оныңда киіндірірсің. Киіндірер мен. Аша құрманың болайым, бар енді. Яқшы жолға. Сен де қызым, атаң келсе, сүйінші тіле. Не сүйінсең, соны етер. Әйле үшін болған затқа бір инанып, бір инанмай, екі аяғы ер баспай, жолға түсіп жөнеді. Қызым ананасы үйде қаладылар. Біраз заманнан соң, аңшылап кеткен Серкебай да үйге қайтады. Сүйіншіге, сүйіншіге не берейсің? Хайыр ма? Қораздың емірт қалады ма? Сүйіншіге не берерсің? Ертең бір соң асанымыз қайт келейік. Үйің сөнмегір, не сөйлейді бі? Оннан әдем қайтпай тағын, имансыз. Сөйлей ме неді болса соны? Міне көрерсің қайтпаса, абай айташ, қайтсақты дән. Алжығаным сосы қыз. Бірде алжығаны жоқ. Әше сау әдем сондай затлар сөйлей тағын. Ана дүниядан әдем қайтып ескесіме өміріңді? Ескен туыл, әлі көрген мен. Мен көп болмай бұлайдан шығып кетті. Әуіз білі, не сөйлейділер сосылай ау? Яханемнен қайтқан әулешін сөйле-сөйле бізден шығып кетті. Шесі болған затты барысын де тізіп айтады. Сабыр бол, ақасы. Сүйінсең де ішіңнен сүйін. Әлі көз тегісі болтырсың. Оннан да артта алдына қарамай бұғады сой. Алладың игілігі мен ертең асаның сені құшақлар. Алла ярылға едің сен, асан мені құшақламастай. Оннан алдын қара албасылы сені құшақлаға еді. Қайдай бір қазынамды ялпайттың, алты емшектің қызы. Сеннен шығар не шықса да, бұға сой дейді ау. Тоқтаңыз, қышқырмаңыз, ауру үшіңізге. Бұл масқаралықты кімге де болсын айтқасыз ба сіз? Айтқан жоқ біз. Айтсаңыз тіліңіздің есерімен, оны біреу есі өмірге сілекеге. Қайсы яққа кетті со біреу, яханем түбіне түскір. Құбылаға, құбылаға қарап кетті. Қайтпасқа барғыр. Артынан кетіп, еркесін үзерме мен оның. Сіз үйден шықпаңыз. Тіліңізді тыйыңыз. Тфу, нәлетлер. Енді әлі үшін артынан қуғанды істеді. Бұл Серкебай болар. Етсе, ол менің дүмбіжімді құяр. Әлі өлтірмесе ару. Қайтайым екенім. Яр янында ямпейіп, су түйірмен тұр екен. Әлі үшін сонда кіреді де ясырнады. Сұлдырды менен ясырдым құтылайық дәмесі бар яу. Эй, оғы, мен сені түйірменнің ішінен туыл, ердің ертіғынан, яханенің түбінен тау шығарармын. Қорқпа сен. Әрмен ол кіреді. Сол арада бұй ерге Серкебайды етеді. Қаратағы бұй аманды, зыртламада шықмында. Астофирала, не бек қараңыды бұл бос қалғаның іші. Эй, алсудыр, арулікпен шық. Алғаныңды берсең, мен сені берермен. Ол болмаса, қарзынамды тартып алып, басыңды да түйірменнің екі тасының арасына салып янышырмын. Әлеушің ет тесіктен шыққан қиын ма? Ол мысықтай елісіп, түйірменнің артына айланып шығып, Серкебайдың атына бір тұлық алтынын да арттып,
minip yönödü. İtten yaratılgan it. Mına o meni de aldadı ew. Aldadı. Atlıdın artına yayau quup bolur mı? Tünnün bir ortasında yayaulap Sirkebay üyüne yetedi. Yettin mi? Yettim onun artına yettim. Әлі ұшын өзіне бергемен, өзіне. Неге, неге, неге екен білмейсі ме? Менің ұлым Асам, ана тақыл ерді яяу келегім. Атқа мініп келсін деп бердім, әлі ұшын өзіне атымды. Солай бүгінгі де, бүгіші де, Серкебай мәмпішесі көзлерін ерек қаратып, үндемей бір зат сақлайдылар дейділер. Халтың сөзіне көре, олардың еткен масқаралықларын еш біреуді естпегендей көреді екенлер. Сөздің кімнің шыққанын кім білсін? Өлін айтты, шөп айтты, тыңырып жүрген қамба айтты деп айтылады да. Бәлі жолдастар, сөйлесіз тыңладыңыз Юсуф Сазаруковтың оны біреу естесін деп аталған ертеңгісін. Бәлі жолдастар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.